Түркістан облысының тұрғындары жол апаты болған жерге жеткен прокурорға бас салған жұрттың мұндай әрекетке баруына қадағалаушы орган қызметкерінің сөзі себеп болды дейді. Яғни Алтолюбия ауданы Куксей-Гаулында учаскелік полицейлерден қашқан көлік иесі жол апатына ұшырап мерт болған. Осыдан кейін марқұмның туыстары көшеге шығып наразылық білдірген екен. Алтолюбия аудандық прокуратурасы жиналғандар қызметкердің ұялы телефонын тартып алмақ болды дейді. Сондықтан билік өкіліне күш көрсеткендерге қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүргізілетінін жеткізді. Куксей-Гаулдың тұрғындары мен прокуратура қызметкерінің арасындағы ерегіске жол көлік апаты себеп болыпты. Яғни Александр Есіне тұрғын 5 жасар қызмен келе жатып учаскелік полицейлердің тоқта деген талабына құлақ аспаған. Сондықтан тәртіп сақшыларының оны қызметтік көлікпен қуа жөнелгені видеоға түсіп қалған. Полициядан қашқан 36 жастағы азамат жол апатына ұшырап, сол жерде мерт болды. Ал мұны көрген учаскелік инспекторлар көмек көрсетудің орнына қаша жөнелді дейді оқиға куәгерлері. Авария болған кезде, астан жүгіріп келген кезде, гаишниктер уже бұрылып қашып бара берген. Ұстап алдым да, алып келдім да, анау пауэр трансформатордың астына қағып тоқтатқыздым да, шығарып алдым. Сендердің кестерің авария болды ғой, нағып жәрдем бермейсіңдер. Гаишниктер 0086 деген бұрылып қашып баратқанын көріп қалдым. Тәртіп сақшылары оқиға орнынан сол бойы кетіп қалды дейді тұрғындар. Ал тізгіндегі Александр жол апатынан 20 минуттан кейін көз жұмыпты. Осыны көрген халық наразылық білдіріп, көшеге жиналған. Халықтың талап-тілегін тыңдауға прокуратура қызметкерлері жеткен екен. Енді билік өкіліне күш көрсеткен азаматтарға қылмыстық іс қозғалды дейді Алтолюбия ауданының прокуратурасы. Сондай-ақ қадағалаушы орган өкілдері жұрт шендінің шалбарына емес, телефонын тартып алмақшы болып деп отыр. Телефонын алмақшы болған кезде жаңағыдай бір азаматтың қолы созған телефонына, жаңа аудан прокуратурасының прокуроры Нұрсан Пернебектің ұялы телефонына, ол шалбарды шешу іс-әрекеттер ол жерде орын алмаған. Қазір полицейлер прокурорға шабуылдаған бірнеше азаматқа қатысты екі баппен қылмыстық іс қозғаса, дауға арқау болған жол көлік апатына қатысты бір іс қозғаған жеткізді. Ал көлік артынан қуған 3 учаскелік полицейдің бірі еңбек демалысына, екіншісі денсаулығына байланысты демалысқа, үшіншісі мүлдем жұмыстан шеттетілді дейді ауыл тұрғындары. Бірақ бұл ақпараттың рас өтірігі әзірге белгісіз. Бекабиев Евгений Сергеенко, КТК, Түркістан облысынан.